Қайырлы күн, құрметті достар! Сіздермен бүгін 3-ші сыныптың 26-шы сабағын бастаймыз. Сабақтың тақырыбы екі жиынның бірігуі және қиылысуы. Бірінші есеп А нұсқасы. Біздің сыныптың оқушылары шахматпен және бимен айналысады. Сұрақтарға жауап бер. Сонда бір дөңгелектегі балалар шахматпен айналысады, екінші дөңгелектегі балалар бимен айналысады. Олай болса сұрақ. Қанша бала шахматпен айналысады? Шахматпен айналысатын балалар міне осы дөңгелектің ішінде орналасқан. Сонда қанша бала екендігін санайық. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау. Сонда алты бала шахматпен айналысады. Енді қанша бала бимен айналысады? Сонда келесі дөңгелектегі балалар бимен айналысатын балалар. Енді оларды санап шығайық. Бірінші маржаннан бастаймыз. 1, 2, 3, 4. Және сырым мен назгүл де бимен айналысады. Сонда 6 бала бимен айналысады екен. Келесі сұрақ, қанша бала шахматпен де бимен де айналысады? Екеуінің қиылысқан жерінде сырым мен назгүл тұр. Олай болса, 2 бала бимен де шахматпен де айналысады. Келесі сұрақ, Болаттың шахматпен де бимен де айналысатыны рас па? Міне, Болат тұр, бұл тек қана шахматпен айналысады. Олай болса, рас емес, жоқ деп жазамыз. Жоқ. Келесі, сырымның шахматпен де бимен де айналысатыны рас па? Сырым қиылысқан бөлігінде орналасып тұр. Олай болса, рас, жауабы иә болады. Енді әйесебі сурет бойынша сұрақ қой. Бірінші сұрақ, қанша бала жүзумен айналысады? Жүзумен айналысатын балалар Әсел, Алма, Санат және Дастан. Сонда 4 бала айналысады екен. Енді келесі сұрақ. Қанша бала тенниспен айналысады? Тенниспен айналысатын балалар Алма, Санат және Талшын, Серік, Райхан. Олай болса, 5 бала тенниспен айналысады екен. Енді келесі сұрақ. Қанша бала жүзумен де тенниспен де айналысады? Жүзумен де тенниспен де Алма, Санат айналысады. Олай болса, 2 бала екен. Келесі сұрақ, Алманың жүзумен де тенниспен де айналысатыны рас па? Алма міне екеуінің қиылысқан бөлігінде орналасып тұр. Олай болса, рас, иә деп жауап береміз. Енді екінші есеп, біздің сыныптың кейбір оқушылары сүйікті пәні ретінде математиканы және жаратылыстануды атады. Сызбаға берілген сұрақтарға жауап бер. Сызбада математиканы және жаратылыстануды жақсы көретін оқушылардың есімі жазылып тұр. Олай болса, сұраққа жауап берейік. Неше оқушы математиканы сүйікті пәні ретінде атады? Математиканы Жанар, Гүлшат, Айғаным, Нұрлан, Бақыт, Әлия және Бекзат сүйікті пән ретінде атады. Сонда 7 оқушы математиканы сүйікті пән ретінде атаған екен. 7 оқушы. Енді келесі сұрақ. Неше оқушы жаратылыстануды сүйікті пән ретінде атады? Әлия мен Бекзатты қосып санаймыз. Одан кейін Ләззат, Санжар, Нұрбек, Диас. Олай болса, 6 оқушының сүйікті пәні жаратылыстану екен. 6 оқушы. Енді 3-ші сұрақ, неше оқушы математиканы да жаратылыстануды да сүйікті пәні ретінде атады? Ол әрине Әлия мен Бекзат. Сонда қиылысқан бөлігіндегі балаларды атаймыз. Олай болса, 2 оқушы. Енді келесі сұрақ. Санжардың математиканы да жаратылыстануды да жақсы көретіні рас па? Санжар тек қана жаратылыстануды жақсы көремін деп айтты. Олай болса, жоқ, рас емес. Келесі сұрақ. Диастың математиканы жақсы көретіні рас па? Диас, жоқ, бұл жаратылыстануды жақсы көреді. Олай болса, рас емес, жоқ болады.
Сызба бойынша сұрақтар ойластырып, достарыңнан сұра дейді. Мен мынандай сұрақтарды құрастырдым. Нұрбек жаратылыстануды жақсы көретіні рас ба? Нұрбек жаратылыстанудың құрамында тұр, олай болса, иә, рас. Жауабы иә болады. Енді екінші сұрақ, Айғаным математиканы жақсы көретіні рас ба? Айғаным математиканың құрамында тұр, олай болса, иә, рас болады. Иә. Енді үшінші есеп, суреттегі жиындардың қиылысқан бөлігіндегі элементтерді ата, жиындардың қиылысуына атау бер. Бірінші дөңгелек, 5-ке бөлінетін сандар. Екінші дөңгелек, 4-ке бөлінетін сандар. Ал екі дөңгелектің қиылысқан кезінде 20 мен 40 қиылысқан бөлігінде жазылған екен. Сонда 20 мен 40 бұл 5-ке де 4-ке де бөлінетін сандар болады. Міне атау бердік, олар 20 және 40 деген элементтер. Енді төртінші есеп, үшінші сынып оқушылары көрмеге және музейге экскурсияға барды. Көрмеге 12 оқушы, ал музейге 18 оқушы барды. 4 оқушы көрмеге де, музейге де барды. Экскурсияға барлығы неше оқушы барды? Бірінші, тек көрмеге барған оқушыларды анықтайық. Сонда 4 оқушыны 12 оқушыдан азайтып тастау керекпіз. Сонда көрмеге тек қана 8 оқушы барды. Бұл тек көрмеге барған оқушының саны. Енді тек музейге барған оқушыларды анықтайық. Сонда 18 оқушыдан 4 оқушыны азайтамыз. Сонда тек музейге 14 оқушы барды. Музейге. Бұл жерде екеуіне де барған оқушылардың санын біз сонда алып тастадық. Олай болса, барлығын анықтау үшін тек көрмеге барған оқушы 12, тек музейге барған оқушы 14, екеуіне де барған оқушы 4-теу. Олай болса, барлығы 26 оқушы болады. 26 оқушы. Бұл барлығына барған екен. Жауабы барлығы 26 оқушы. Енді сызбаға сызып көрсетейік. Көрмеге тек қана 12 оқушы, ал музейге тек қана 14 оқушы барған екен. Екеуіне де барған оқушылар 4-теу. Енді 5-ші есеп, А нұсқасы 20-ға дейінгі екі таңбалы жұп сандар жиынының барлық элементтерін жаз. 20-ға дейінгі екі таңбалы тақ сандар жиынының барлық элементтерін жаз. Бірінші жұп сандарды атайық. 10, 12, 14, 16, 18, 20. Ал тақ сандар 11, 13, 15, 17, 19. Енді осы сандарды дөңгелектің ішіне орналастырайық. Бірінші дөңгелек жұп сандар болсын. Екінші дөңгелек тақ сандар болсын. Сонда жұп сандарға 10, 12, 14, 16, 18 және 20 деген сандар кіреді. Ал тақ сандарға 11, 13, 15, 17 және 19 деген сандар кіреді. Енді әй есебі, қай жиын осы жиындардың бірігуі болады? Оның элементтерін жаз. Екі дөңгелекті біріктірген кезде 20-ға дейінгі екі таңбалы сандар пайда болады. Сонда оның элементтері 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 деген сандар болады. Енді Б есебі, бұл жиындар қиылыса ма? Жоқ, қиылыспайды. Енді 6-ші есеп, есептерді шығар. А нұсқасы маржан дүкенінен 8 теңгеден бетбелгі және 7 теңгеден күнтізбе сатып алды. Ол осындай 5 бетбелгі және 4 күнтізбеге барлығы қанша теңге төлейді? Бірінші 5 бетбелгінің бағасын анықтайық. Сонда 5-еуі 8 теңгеден болғандықтан 5-ті 8-ге көбейтеміз. Және оған қосамыз 4 күнтізбе, 4-еуі де 7 теңгеден, сонда 7-ге көбейтеміз. Олай болса, 5-ті 8-ге көбейтсем 40 болады. Және оған қосамын 4-ті 7-ге көбейтсем 28 болады. Сонда барлығына 68 теңге төлейді. Жауабы 68 теңге.
Енді әйесебі Санжар бумадағы бір рет қолданылатын стакандарды 345 теңгеге және 5 теңгеден 9 түтікше сатып алды. Ал Маржан 8 теңгеден 5 қасық 250 теңгеге бір бума майлы қағаз сатып алды. Олар екеуі бірге барлығы қанша теңге төледі? Бірінші Санжардың төлеген ақшасын анықтайық. 345 теңге және 5 теңгеден 9 түтікше. Олай болса, 5-ті 9-ға көбейтеміз. Бұл өрнекте бірінші көбейту орындалады. Сонда 345 теңгенің өзін жазып, оған қосамыз. 5-ке 9-ды көбейтсем, 45 болады. 345-ке 45-ті қоссам, 390 теңге болады. Сонда Санжар 390 теңге төлеген екен. Ал енді Маржанды анықтайық. 250 теңгеге бір бума майлы қалады, және 8 теңгеден 5 қасық. Сонда 8-ді 5-ке көбейтеміз. Олай болса, 250-дің өзін бірінші жазып, 8-ге 5-ті көбейтеміз, 40 болады. 250-ге 40-ты қоссам, 290 теңге болады. Сонда Маржан 290 теңге төледі. Енді бізге барлығын анықтау керек. Барлығын анықтау үшін Маржан мен Санжардың төлеген ақшаларын қосамыз. Олай болса, 390 теңгеге 290 теңгені қосамыз, барлығы 680 теңге болады. Жауабы 680 теңге. Енді 7-ші есеп кестені пайдаланып тура теңдік пен теңсіздік құрастыр. Бірінші кестедегі мәндерді анықтап алайық. 321-ге 129-ды қоссақ 450 болады. 160-тан 90-ды азайтсақ 70 болады. 240-тан 50-ді азайтсақ 190 болады. 98-ге 102-ні қоссақ 200 болады. 328-ден 258-ді азайтсақ 70 болады. 150-ге 40-ты қоссам 190 болады. 53-ке 367-ні қоссам 420 болады. 900-ден 450-ді азайтсам 450 болады. Енді бірінші тура теңдікті құрастырайық. 321-ге 129-ды қосқанда 450 болды. Және 900-ден 450-ді азайтқанда 450 болды. Сонда бұл екеуі бір-біріне тең болып тұр, тура теңдік пайда болды. 160-тан 90-ды азайтқанда 70 болды. Және 328-ден 258-ді азайтқанда 70 болды. Сонда бұл жерде де екеуі тең болды. 240-тан 50-ді азайтқанда 190 болды. Және 150-ге 40-ты қосқанда 190 болды. Бұл жерде де екеуі тең болды. Енді теңсіздік құрастырайық. 98-ге 102-ні қосқанда 200 болды. Және онымен салыстырамыз. 328-ден 258-ді азайтқанда 70 болды. Сонда 200 дегеніміз үлкен болады. 240-тан 50-ді азайтқанда 190 болды. 53-ке 367-ні қосқанда 420 болды. Сонда 420 үлкен болады. Одан кейін 321-ге 129-ды қосайық, 450 болады. Және онымен салыстырамыз, 328-ден 250-ді азайтайық, 70 болады. Сонда 450 үлкен болады. Енді 8-ші есеп дұрыс пікірді тап. А нұсқасы дөңгелектің ортақ бөлігінде көк немесе кішкентай кеселер орналасқан. Ортақ бөлігі дегеніміз екеуінің қиылысқан бөлігінде. Бұл жерде тек қана көк тұр, олай болса дұрыс емес. Жауабына дұрыс емес деп жазамыз. Дұрыс емес. Енді ән нұсқасы дөңгелектің ортақ бөлігінде көк және кішкентай кеселер орналасқан. Көк және емес, көк кішкентай кеселер десе дұрыс болатын еді. Олай болса, бұл да дұрыс емес. Дұрыс емес.
Енді Б нұсқасына қарайық. Дөңгелектің ортақ бөлігінде кішкентай көккеселер орналасқан. Иә, кішкентай көккеселер орналасқан. Олай болса, бұл дұрыс. Дұрыс. Міне достар, біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақтарды көру үшін каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау саламатта болыңыздар.